Так, мына компьютер что-то бұзылып қалды ма, не болып қалды? Мына қалаға апарып жөндетіп аламын ғой, что-то ше бұзылып қалды. Мысалы, мына компьютер что-то мына видеокарта айналмай қалды ма, бір бәле қалды. Қараңыздар, түк қосылмайды, короче. Йоу, бәріңе ассалаумағалейкум, достар! Сізбен, короче, Дулат. Достар, бүгінгі видеода біз, достар, осы компьютерді неге қалаға апарып келу керек болып тұр, достар, бізге. Но, достар, қазір бір далаға шығып кетейік. Не, кеше түннен бері вообще ұйықтамай осы компьютер жөндеп жатырмын. Енді, достар, қараңыздаршы, мына компьютер бір бәле болып қалды, білмеймін, қосылмайды, короче. Мына видеокарта айналмай ма, ішінде бір бәлесі айналмай тұр. Сіздер видеоны бастамастан бұрын, достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып, мені 600 жазылушыға жеткізіп тастаймыз уже. Достар, далада қар деген жоқ уже, достар. Қараңдар, қар деген бір қар жоқ, өйткені мен ондай текстур пакты алып тастадым, ресурс пакты. Мынау егінім өсіп қалды менің, ё. Так, ну жарайды енді. Так, енді ауылды бір аралап қайтайықшы, не болып жатыр екен мына жерде? Осы үңгірге түсіп көру керек еді, осы үңгір жауып тастады негізі ше. Ар жағында жарық кішкене, кейін түсіп көреміз, достар, ол жағын кейінірек көре жатамыз. Ә, жителдер не алып тұрыңдар, жителдер? Мына қазір, достар, барып қайтайық, не болып жатыр екен? Че-то жителдер көбейіп кеткен сияқты ма ауылда, не, білмеймін мынаның бәрі. Так, так, бұл жерде не болып жатыр? Неге жиналып алғансыздар? Короче, Дулат, естімедің ба? Түсінбедім, нені естуім керек? Түсінбедім, ештеңе естімедім. Короче, ауылға новый житель келді ғой, житель. Қой, ей, иә, иә, келді ғой, артымда тұрған житель сол ғой. Қой, кән, мынау ма? Иә, иә, енді не керек бұған? Короче, бұған үй керек болып тұр. Сол үй соғып беретін сен ғана тұрсың бұл жерде, біз соға алмаймыз, өйткені қолдарым жабысып қалған біздің. Е, енді қолдарым жабысып қалғанда енді соға алатын шығарсыңдар енді, қанша болып, әйтеуір бір бір блоктан қойып соға алатын шығарсың. Е, Дулат, енді үй таппай тұрып, бәріміз де бір бір үйден тұр ғой, сен соғып бере салшы, пожалуйста, саған ақшасын, заттарын береді. Ну давай, давай, онда өзім соғып бере салайын. Давай, заттарын бересің. Давай, давай, заттар ана сандықтың ішінде тұр. Ну давай, давай, онда сендер осы жерде тұра бересіңдер ма? Иә, иә, тұра береміз, сен біздің көзімізше соқсашы. Давай, давай онда. Так, не зат бар екен онда, ашып көрейік. Мынау ма? Түсінбедім. Так, мынандай қандай соғасың өзі? Мынандай үй соға саласың, біртүрлі ғой мынандай. Ну жарайды, енді қазір үйге барып бізге кирка, бірдеңе әкеліп береді. Достар, естіп тұрғандарыңыздай, жителдерге, ауылға житель келіпті, достар. Сол жителге бізге үй соғып беру керек болып тұр екен. Ну, заттарын, главный, заттарын берсе болды енді, проблема емес қой, достар, соғып бере салайық. Так, бізге осындай, осындай заттар ала салайық, и все, жетеді. Осы заттарды алғанымыз жетеді. Так, сағат бар екен, ну нормально енді сағат. Так, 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 будильник па, бір бәле. Короче, достар, осы жителге үй соғып бере салайық. Мына жерге әдемілеп тұрып, теп тегіс жер екен мынау енді, нормально. Ну давай, бастайық уже үй соғуды. Е, ойбай, киркамызды сындырайық. Так, достар, бізге қандай идея айтасыздар? Так, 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 қандай соқсақ болады? Басқа айтайыншы мен. Так, любой өзім ойымда үй соға берсем бола ма? Иә, иә, соға бер, Дулат, смело соқ. Ну давай, давай, давай. Так, любой өзің ойындағы деді, ал біз соғуды бастайық онда, достар. Так, мына ертең былайынан қойып, жоқ, жоқ, бұл болмайды, бұл болмайды. Так, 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 онда бізге былай, былай істесек, достар, қалай екен? Так, осындай үшеу қоямыз, қалғандарына былайынан, как будто өздерінің түрлеріне ұқсатып істейік. Достар, қараңыздар, түрлеріне примерно ұқсатайық. Осылай, осылай. Ну, мына жерді сындырамыз, осындай болады екен, достар. Так, мына жерді ала салайық. И так, ну, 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 енді, достар, бізге топырақ керек сияқты. Топырақ, топырақ сындырып алайық, достар. Видео, достар, видео ұнап жатса, лайк және подписка. Ну мен соңғы күндері, достар, ютубқа деген желанием уже нөл десем болады, ютуб тастауым әбден мүмкін, достар, скоро, достар. Ай, уже, достар, маған, менде активті болмай қалды десем болады. Сіздердің қолдауларыңыз керек ол үшін. Бастаймын, тастаймын, оны сіздер шешесіздер, шыны керек. Так, осындай үшеуден түріне ұқсап. Мынау неғып қарап тұр? Ей, қарамасаңыздаршы деп өтіріктен айта берсін да. Ну давай, қарап тұрса, қарап тұра берсін, маған бәрібір. Так, былайынан енді, былай, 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 былай. Так, осы болатын сияқты, достар. Так, осылай болатын сияқты, достар. Ё-моё, мына жерге былайына қойып, достар, и все нормально сияқты, достар, нормально, нормально. Енді мына түрінен бізге осындай алу керек, осындай, аха, осындай болады. Главное, бізде бар, осы бар заттармен осы соғып тастайық. Так, бар затпен соқпасын енді, басқа немен соғамыз, достар, енді? Так, аузын мынандай қап қара цвет қыла салайық, нормально, достар. Аузын осылай қара цвет қыламыз, астына осындай. Қоя саламыз. И так, мына жерде төрт блок болу керек екен: біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Достар, сегіз блок болу керек екен, но бізде төртеу, бесеу. Достар, онда мен қазір видеоны паузаға қоя тұрайын и, короче, соғып болғаннан кейін сіздерге көрсететін боламын. Ал онда қазірге. Так, уже соғып та болдым, ё-моё. Так, достар, короче, мен үйді соғып болдым. Енді жительдердің оценкасын, ай, короче, қалай айтатынын көретін боламыз, достар, не дейтінін. Енді нормально шықты деп ойлаймын. Тағы да нормально, достар. Қазір ішін сіздерге бәрін ішін көрсететін боламын. Так, короче, міне, көріп тұрғандарыңыздай, өз көздеріңізше мен үй соғып болдым. Сіздердің бастарыңыз соққан қандай, ренжіп жүрмейтін шығарсыздар, иә? Жоқ, жоқ, өте керемет мынау деген, ё-моё. Енді саған анау жаңадан келген шетелдің бұйымтай ақшасы бар екен. Ақшасы маған керек емес енді, рахмет. Ну, енді болды, уже кеш батып бара жатыр, мен үйге баруым керек. Қазір мен видео түсіріп жүрмін, сол видеомен ішін бәрін түсіріп жүрсем, нормально, иә? Нормально, давай, давай, тез тез түсіріп таста, мына жительдің ұйықтау керек. Ну, давай, давай. Достар, міне, қараңыздар, уже кеш те батып кетті, ё-моё. Так, міне, бізде осындай аюдың терісін төсеп қойдық. Терезесі осындай жасыл терезе, өздерінің көзі сияқты. Но мына жерде саты қоймаппыз ғой, достар. Сатыны қазір біз креативпен де қоя алмайды екенбіз, достар. Видео біткен соң қоя саламын. Короче, мынаның үстінде, үсті қазір жатып үлгере алмаймын ба? Жоқ, короче, секіре алмайды екенмін. Мына көріп тұрғандарыңыздай, осындай осындай бірдеңелер бар. Компьютер қосып көрсетейін сіздерге. Компьютер осылай қосылады, осылай осы жерге отырады. Не, короче, бұл, достар, ну, өте керемет, әдемі деп, әдемі болды деп ойлаймын. Сіздер комментарий жазып кетіңіздер, 10 баллға дейін, короче, ой, 10-ға дейін бағалап кетіңіздер, 1-ден 10-ға дейін, достар. Короче, ал енді, достар, міне, өте керемет. Мына сағаты бар. Мен енді креативтен, өтірік айтпай қояйын, креативтен қостым, творческийден өзім бір екі заттар. Но енді әдемі шықты деп ойлаймын. Екінші жағынан бастап көрсетейін. Өте әдемі, өте керемет, достар. Так, міне, сіздердің үйлеріңіз дайын болды. Енді мен үйге барайын. Сіздерге рахмет, рахмет емес, короче, жақсы, онда мен кеттім үйге. Саған рахмет, өте өте рахмет. Давай, ну, давай. Короче, достар, міне, көріп тұрғандарыңыздай, мен уже көріп тұрғандарыңыздай, мен уже соғып болдым. Енді, короче, достар, ертең азанда оны, оның ішінде қалай ұйықтап жатқанын ертең. Давай, достар, қазір азан ешқандай жедел тұрмай жатып, соның ішінде жительдер қалай тұрып жатқанын, қалай ұйықтап жатқанын сіздерге көрсететін боламын. Ал енді ұйықтай тұрайық. Так, уже таңда атып қалды ма, не? Уф, ема, компьютердің үстіне жатып қалған ма, не? Осы компьютер алып тастау керек еді уже, и так та істемей қалды, ема. Так, уф, так, достар, мына уже таңда болды, достар. Енді барып анау жедел че там қалай жатыр, таң атысымен, күннің батысымен. Короче, достар, мына барып, жеделдердің бәрі тарап кеткен, міне, мына жақта жұмыс істеп жүр әйтеуір. Давай, достар, үйіне кіріп көрейік сіздер үшін, достар. Күндерің шығып жатыр. Так, оп, оп, а, о, Дулат, туалет, туалет, иә, иә, давай, кіріп жатырмын, кіріп жатырмын. Так, так, енді шығып көрейінші үстіне, достар, сіздер көрсін. Кешіресіздер, мен сізге ұнады ма, айтпақшы, менің соққан үйім? Иә, ұнады. Саған не беру керек? Любой затыңды беремін. Ну, енді маған ештеңе керек емес, но ештеңе керек емес, иә. Маған әйтеуір айтамын, смело, қанша алмаз керек, айт, соның бәрін беремін мен саған. Ну, керек емес деймін, иә. Рахмет сіздің көңіліңізге. Но сізге главное ұнаса болды, иә. Ұнады ма? Иә, өте керемет қой, ё-моё. Мен негізі 3-4 ақ күнге келіп едім, но саған үй соққаның үшін осы ауылда қаламын ұзақ уақытқа. Ну, давай, ема, қалсаң қала бер, смело ғой сен. Главное, саған үй ұнаса болды, нормально болса. Керек болса, саған бұдан да үй соғып беремін ғой, егер заттарын беріп жатсаң. Иә, давай, давай. Ну, жақсы, онда мен кеттім, асығып тұрмын. Так, мына компьютер ойнап көрдің бе? Иә, компьютер ойнап көрдім. Ішінде CSGO, Майнкрафт, бәрін ойнап көрдім ғой, зор екен. Е, мақұл, жарайды онда, давай. Так, мен саған есік қалдырып кетейін, кейін есігің сынып қалса, сосын қоя саласың ғой. Иә, давай, давай, короче, жедел, давай, давай. Так, достар, главный, достар, сол жительге ұнапты. Енді сіздермен бүгінгі видео ұнаса, қоштасып кетейін, достар. Ал бүгінгі видео аяқталды. Давайте, достар, чао.